Достар, бүгін модаль етістіктердің кеңес беру туралы әңгімелесеміз. Бүгін кеңес бергенде сонда should модаль етістігі және оның көмекшілері had better және to be supposed to-ны өтеміз. Should модаль етістігінің аудармасы бұл керек. Қарапайым түрде біреуге кеңес бергенде істетесіз. Мысалы үшін, you should study more. Сен көбірек оқуың керек. You should eat more fruit. Сен көп жеміс жеуің керек. You should go to the doctor. Сен дәрігерге баруың керек деген сияқты. Ал had better, бұның аудармасы жақсы болар еді деп аударылады. Бұны қашан біз істетеміз? Had better біреуге жаныңыз ашығанда, сол кезде бір жаныңызды ашып, біреуге кеңес бергеніңізде істетесіз. Мысалы үшін, you had better go to the doctor. Сен дәрігерге барсаң, жақсы болар еді деп. Ал бірақ you should go to the doctor мен you had better go to the doctor'ның екеуінің айырмашылығы: мен біреуге қарапайым түрде, мысалы үшін, бара салшы дәрігерге деп айта салсам, ол кезде should болады, оның денсаулығы мен үшін маңызды болмаса. Ал бірақ сол досыма мен жаным ашып, сен дәрігерге қарасаң жақсы болар немесе соңы жаман болады деген мағынада сөйлегім келсе, ол кезде мен had better'ді қолдаймын. You had better go to the doctor дегені сен дәрігерге барсаң жақсы болар деген мағынада істетіледі. Had better ағылшындар үшін біреуге жаныңыз ашығанда кеңес бергенде істетіледі. To be supposed to аудармасы керек. Бұл да бір кеңесте істетіледі, бірақ сөйлемде таңдаулар көп болған кезде біз to be supposed to-ны істетеміз. Мысалы, бір досыңыз сізге хабарласып, өз жағдайын айтып кетті: үйге қонақтар келетін болып қалды, үйді жинауым керек, тамақ істеуім керек, азық түлік те қалмаған, ертең емтиханым да бар, емтиханға да дайындалуым керек деп өз жағдайын айтып жатқанда және сізден бір кеңес сұрағандай бір сөйлеген кезде, сіз осындай кезде оған to be supposed to-ны қолдап істетсеңіз болады. You are supposed to clean the house. Сен бірінші үйіңді тазалауың керек деген сияқты. Сол тірліктердің арасынан ең маңызды біреуін алып, соған кеңес бергеніңізде, сіз to be supposed to-ны істетесіз. Қорытынды қылып айтқанда, сонда should жай ғана біреуге кеңес бергенде істетесіз, ал had better біреуге жаныңыз ашып кеңес бергенде істетесіз, ал to be supposed to-ны таңдаулар көп болады, соның ішінен біреуін алып кеңес бергеніңізде істетесіз. Келесі кездескенше!